Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Эфирде бірінші қарағанды телеарнасына ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Теміртауда пәтерінің терезесінен 7 жасар балаға оқ жаудырған азамат сот залынан босатылды. Мектеп оқушысының денсаулығына зиян келтірсе де, айыпталушыны бас бостандығынан шартты түрде ғана айырды. Теміртау еліміз бойынша ең ластанған қалалардың көшін бастап тұр. Соңғы 10 жылда бұл шаһардың экологиясын жақсарту үшін бірқатар жұмыстар атқарылса да, ауыз толтырып айтар нәтиже жоқ. Құран кәрімді мәнерлеп оқудан 7-ші республикалық сайыс 26 сәуірде Алматы қаласында ұйымдастырылмақ. Осынау республикалық байқаудың облыстық іріктеу кезеңі қаламыздағы Әнет Баба мешітінде өтті. Теміртауда пәтерінің терезесінен 7 жасар балаға оқ жаудырған азамат сот залынан босатылды. Мектеп оқушысының денсаулығына зиян келтірсе де, айыпталушыны бас бостандығынан шартты түрде ғана айырды. Ал өкпесіне оқ тиіп бірнеше рет пышақ астына жатқан бала мен оның ата-анасы жарты жыл бойы емхананың табалдырығын тоздырып жүр. Бұған дейін балалар асыр салып ойнайтын аулада қазір тірі жан жоқ. Мұндағы тұрғындар перзенттерін далаға жалғыз жібермейтін болғандарын айтады. Өйткені жарты жыл бұрынғы жан түршігерлік оқиға дәл осы жерде болған. Пәтерінде ащы су ішіп алған азамат алаңсыз ойнаған бүлдіршінге оқ жаудырған. Ноябрьде мен сол кезде шыққан кезімде осы жерде полиция жүрген еді, экспертиза. Сол осы жерде оқ атылды деп сол іздеп жүрген еді, сол оқты. Оқиға Теміртау қаласындағы ең тыныш болып саналатын көшелердің бірінде болған. Аулада алаңсыз ойнаған 7 жасар балаға сотталушы шамамен 15 метр жерден оқ жаудырған. Терезеден атылған алғашқы оғы құмға тиген соң азамат пневматикалық қаруын қайта оқтаған екен. Ақыры діттеген жеріне атылған оқ баланың төсі мен өкпесін зақымдаған. Есінен танып қалған мектеп оқушысы жерге құлағаннан кейін өзге балалар көмек шақыруға ұмтылған. Қаңсыраған баланың кеудесінен пневматикалық мылтықтың оғын дәрігерлер уақытылы алған. Ал мектеп оқушысын өлім мен өмір арасында қалдырған азаматты полиция қызметкерлері темір торға сол күні қамапты. Бірақ сот алқасы айыпталушыны кінәлі деп тапқан мен сот залында босатыпты. Өйткені екі тарап арасында келісім жасалған. Сотталушы Дмитрий Зимин кінәлі деп табылып 5 жылға шартты түрде бас бостандығынан айырылды. Зардап шеккен баланың анасының өтініші бойынша кінәлі адамды сот залынан босаттық. Оның үстіне Зимин материалдық шығынды толық көлемде өтеді. Азаматтың бір емес, екі бірдей оқ атылған пневматикалық қаруы тәркіленіп жойылды. Ал 5 жыл бостандықта болғанмен сотталушы қатаң бақылауда болады. Өйткен азаматқа көңіл көтеру орындарына барып, мекен жайын ауыстыруға дейін қатаң тыйым салынған. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Дәл осы Теміртау еліміз бойынша ең ластанған қалалардың көшін бастап тұр. Соңғы 10 жылда бұл шаһардың экологиясын жақсарту үшін бірқатар жұмыстар атқарылса да, ауыз толтырып айтар нәтиже жоқ. Жалпы металлургтер мекеніне айналған аймақтың экологиялық ахуалын жақсартуға бола ма? Осы және өзге де сұрақтардың жауабы облыс әкімі Ерлан Қошановтың басшылығымен өткен дөңгелек үстел отырысында қарастырылды. Теміртау қаласының экологиясы бірқатар халықты алаңдатып отырғаны жасырын емес. Әсіресе биылғы қыс мезгілінде қара түске бойылған қар қала тұрғындарын біраз үрейлендірген еді. Бірақ мамандар бұл жағдайды шаһарда желдің болмауынан және кәсіпорындар мен жеке тұрғын үйлердің мұржасынан шығатын түтіннен орын алды деп түсіндірді. Алайда бұл тұжырыммен келіспеген тәуелсіз экологтар облыс әкімдігімен бірігіп, аталған аймақтың жағдайын жақсартудың жаңа жолын қарастыруда. Қазіргі таңда Теміртау қаласының экологиясын оңалту үшін арнайы жобада дайындалған. Бағдарлама 8 бөліктен тұрады. Ең бастысында экологияны ластайтын қалдықтардың қатарын азайту мәселесі қарастырылған. Әсіресе бұл ауа мен қаланы ластайтын кәсіпорындарға байланысты айтылған. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов өз сөзінде мүмкіндіктерді құр жібермей, экологиялық жағдайды жақсарту керектігін айтып өтті. Теміртау қаласының экологиясын жақсарту мақсатында біраз жұмыстар атқарылды. Арнайы топ құрылып, зерттеу жұмыстары жасалды. Сондай-ақ мамандар бұл аймақтың экологиясымен жетерліктей танысты десек те болады. Міне, өздеріңіз бүгін сол топтың арнайы дайындаған жобасымен таныстыңыздар. Осы берілген мүмкіндікті тиімді пайдаланып, аймағымыздағы экологиялық жағдайды жақсартуымыз керек.
Осы бастаманы көптеген кәсіпорындардың басшылары қолдап, экологияны жақсарту мақсатында жасалған өз жобаларын ұсынды. Солардың бірі ArcelorMittal Теміртау компаниясы. Айта кету керек, Алпауыт мекеме қоршаған ортаның жағдайын жақсартуға бағытталған жұмыстарға жалпы көлемі 6,5 миллиард теңге жұмсамақ. Біз экологияны жақсартуға бағытталған бастаманын қолдаймыз. Қазіргі таңда кәсіпорында ауаны ластайтын қалдықтардың қатарын азайтуға арналған біраз жұмыстар атқарылып жатыр. Компаниядан бөлініп отырған 6,5 миллиард теңге тек экологиялық ахуалды жақсартуға жұмсалатын болады. Сонымен қатар қалада қоғамдық көліктерді жаңарту және олардың жағармайын көгілдір отынға алмастыру және үнемі тексерістен өткізіп отыру керек дейді мамандар. Сондай-ақ велосипедпен жүру жолағын жасау жоспардағы шаралардың маңызды бөлігі болып табылады. Мамандар бұл жұмыстарды жүзеге асыру үшін қаланың әр тұрғынын атсалысуға шақырады. Как будет осуществляться контроль, я считаю, что общественность должна подключаться. Экологияны жақсартуға бағытталған жұмыстарды барлық халық болып бірігіп істеуіміз керек. Сол себепті біз осындай ауқымды отырыс өткізіп жатырмыз. Бұл жобаға көлемді қаржы бөлініп отыр. Қаланың көптеген жерінде көгалдандыру жұмыстары жасалды. Қаланың барлық тұрғынын осы бастаманы қолдауға шақырамын. Бірақ бұл жоспарға көптеген ұсыныстар кірмей қалған. Облыстық экомузей директорының айтуынша, бұл жобаға сол қыстың күні орын алған қарақар туралы жұмыстар енгізілмеген. Ну, конечно, не бывает чудес, все не включено. Әрине, арнайы топ құрылып жұмыс атқарылып жатқандығы жақсы. Алайда, мамандардың көптеген ұсыныстары бұл жобаға енгізілмепті. Ең бастысы, бұл жобада қыстың күні орын алған қарағар туралы жұмыстар жоқ. Соны енгізіп, қарды алып, оған сараптама жүргізіп, бұған не себеп болған немесе қай кәсіпорын кінәлі екенін анықтауға болатын еді. Өкінішке орай, бұл жұмыстар жоқ. Ал ағаш отырғызу да өте маңызды. Бұған 6 аймақ белгіленген екен. Тек бір аймақ қана 200 ағаш отырғызуға келісті. Ал қалғандары тек көгалдандыру жұмыстарын жүргізеді екен. Айта кету керек, Теміртаудың экологиясын жақсарту туралы осындай нақты жоба алғаш рет жасалып отыр. Дәл осындай жұмыстар тек Астана қаласында ғана жүргізілген екен. Мамандардың айтуынша, елордадағы жоба сәтті өтіп жақсы нәтиже берген. Бірақ Теміртау қаласы Астана емес. Бұл жердегі экологияны жақсарту үшін көптеген жұмыстар жасау керек дейді экологтар. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Саран қаласында жеке тұрғын үйдің пешіндегі ақаудың кесірінен әйел адам мен оның екі баласы ыстан уланып ауруханаға түсті. Ал жыл басынан бері облысымызда 9 адам түтінге тұншығып көз жұмған. Тағы 4 тұрғын түрлі деңгейдегі жарақаттар алған. Жылу маусымында үйлерін өздері жылытатын халық үшін пештен сонатын өртпен қатар олы түтіннен де үлкен қауіп төнеді. Саран қаласында орын алған оқиғаға қатты отын пешіндегі ақау себеп болған. Мамандар қайғылы оқиғалардың көбі пешті қолдану ережелерін сақтамау және жылыту құралын дұрыс пайдаланбау кесірінен туындайтынын айтып дабыл қағуда. Үй ішінде улы газдың жиналуына түрлі факторлар әсер етеді. Мәселен, түтін шығатын мұржадағы ақаулар, пешке таза ауаның жетпеуі, уақытылы тазарту мен жөндеу жұмыстарын жүргізілмеуі. Сол себепті де облыстық төтенше жағдайлар департаментінің мамандары жеке сектор тұрғындарына пешті қолдану барысында сақтық шараларын естен шығарды. Армауға кеңес береді. 27 наурызда таңғы сағат 8:04 уақытында Саран қаласы Вахтерская 44-ші жеке тұрғын үйдің отымен жанатын пештің ақауы салдарынан 1987 жылы туылған әйел және 2005-ші 2013 жылы туылған екі бала улы газдан уланып ауруханаға жеткізілді. Қазіргі кезеңде тұрғын үй секторындағы жылыту пештерін пайдалану қауіпті саналады, сондықтан да тұрғындарды өрт қауіпсіздік ережесін сақтауға шақырамыз. Қарағандылық көлік жүргізушісінің жол қозғалысы ережесін бұзғандығы әлеуметтік желі арқылы әшкере болды. Жаяу жүргіншілер жолағына жақын жерде және жол жиегіндегі тас төсенішке шығып тұрған темір тұлпарды көрген куәгерлер оны суретке түсіріп желіге салған. Ғаламтор қолданушыларын сынына іліккен жазбадан кейін жедел әрекет еткен жергілікті полиция қызметкерлері Toyota Land Cruiser маркалы көліктің иесін анықтап, оған қатысты әкімшілік хаттама толтырды. Енді 46 жастағы көлік иесі 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлейді. Мемлекеттік қызмет көрсету сапасы қандай және қаншалықты қол жетімді? Аталмыш сұрақта Нұр Отан партиясының Қарағанды облыстық филиалында өткен тыңдалымда талқыланды. Жиын барысында мемлекеттік қызмет көрсетуді автоматтандыру қажеттілігі алға тартылды.
Мемлекеттік басқаруда жаңа технологияларды енгізу кезек күттірмейтін мәселе. Осыған орай құжаттардың мерзімі мен тізбесін қысқартып, қайталанатын рәсімдерді жою мақсатында бір қатар шаралар іске асырылған. Бүгінде ЕГОВ электронды үкімет порталы арқылы қызмет алуды насихаттау жұмыстары да жүргізілуде. Десе де тексеру барысында анықталғандай, өткен жылы Қарағанды облысы бойынша 120 заң бұзушылық тіркелген, ал 2016 жылы бұл көрсеткіш 400-ге жуықтапты. Мемлекеттік қызмет көрсету кезінде бұзылатын жеке есептік бұзушылықтар болады. Мемлекеттік көрсететін қызметтердің мерзімі бұзылады. Қызмет алушылардан стандартпен көзделмеген артық құжаттарды сұрату фактілері болады. Немесе мемлекеттік қызметті көрсету кезінде регламенттің талаптары бұзылады. Оны біз бизнес процестің бұзылуы дейміз. Ол дегеніміз жаңағы мемлекеттік қызмет көрсету барысында басшының ешқандай визасынсыз өтініштер кеңседе тіркелмей, мемлекеттік қызметтер көрсетіліп жатады. Бұл жерде сыбайлас жемқорлық тәуекелдер бар. Соның барлығын жою мақсатында қазіргі таңда біз халықты мемлекеттік қызмет алушыларды ЕГОВ үкіметінің порталында қызмет алуға шақырамыз. Сондай халыққа қызмет көрсету орталығының барлық бөлімшелерінде үйге бару арқылы мемлекеттік қызмет көрсететін мобильді топтар құрылған. Өткен жылы аталмыш орталықтың қызметкерлері 3000-нан астам сапар жасаған. Бұл қызмет көрсетудің сапасы партияның орталық аппараты мен жергілікті филиалдардың тұрақты бақылауында. Мемлекеттік қызмет көрсететін қызметтерді дамыту бөлімі бар. Сол бөлімнің қатысуымен өзге де аудандық мемлекеттік органдардың қатысуымен осыны талқылаймыз. Осы ұсынымдар одан әрі жүйелі қылып әзірлеп, қызметтердің сапасын артыруға бағытталған ұсыныстарды шығаратын боламыз. Бүгінде Қарағанды облысына 132 өзін-өзі қызмет көрсету саласы жұмыс істейді. Өткен жылы олар 700 мыңнан астам қызмет көрсеткен. Сондай-ақ мониторинг жүргізу барысында анықталған бірқатар мәселелер жай айтылды. Мысалға, кейбір аймақтарда электрондық жүйені пайдаланбауы. Мұны мамандар шалғай елді мекендердегі ғаламтордың дұрыс жұмыс істемеуі тиісті мамандардың жоқтығымен байланыстырады. Жиын барысында ағымдағы жылы атқарылар жұмыстардың да жоспары таныстырылды. Айжарқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Дәрігерге тексерілу барысында немесе үйіңізге жедел жәрдем қызметін шақырғанда қандай да бір мәселе туындаса, қайда хабарласып, кімнен көмек сұрауға болады? Осы және басқа да сұрақтарды шешу мақсатында қаламызда колл-центр орталығы ашылған болатын. Орталықтың негізгі мақсаты емделушілердің мүддесін қорғап, оларға оң нұсқау беру. Горячий линия управления здравоохранения. Здравствуйте. Орталық 2014 жылдың 42 айында ашылған. Сол уақыттан бастап аталмыш мекеменің қызметкерлері 10000-нан астам тұрғынның қоңырауын қабылдаған. Мамандардың айтуы бойынша, орталыққа күніне 100-ден астам қоңырау түседі. Егер де туындаған сұрақтың телефон арқылы түйіні тарқатылмаса, қызмет сапасын тексеретін арнайы мамандар аталмыш дәрігерлік мекемеге өздері барып шара қолданады. Бұдан бөлек, әр емханада емделушілердің өтініші мен шағымдарын қабылдайтын қызмет ұйымдастырылған. Мәселені шешу үшін тек қана бізде екі маман отыр. Телефон арқылы күнделікті жаңағы түсіп жатырған ұсыныстарды, түсініп атқан өтініштерді, өкпелі жаңағы жағдайларды шешілмей жатқан мекемелердегі сол арқылы хабарласып, біздің мамандар телефонмен немесе сол жердегі денсаулық сақтау басқармасының құзырындағы мемлекеттік органдарға барып сол анықтайды, көмектеседі. Шағым түскен жағдайда өз жұмысына атүсті қараған дәрігер сияқыдан қағылады және қатаң сөгіс пен басқа да ескертулерге тап болады деп атап өтті сапа қызметін тексерушілер. Бұл қызмет сапасының өсуіне ықпал ететіні анық. Сонымен қатар түйткілді сұрақтар бойынша колл-центр орталығына келіп мамандардан кеңес алу жағы да қарастырылған. Бұл орталыққа шағым өтініштермен ғана емес, басқа да маңызды ақпараттарды білу үшін хабарласуға болады дейді колл-центр орталығының жетекшісі Татьяна Карастелева. Единый медицинский колл-центр. Бірыңғай колл-центр орталығы азаматтардың өтініші бойынша келесі міндеттерді атқарады. Медициналық көмек көрсету бойынша түрлі сұрақтардың шешімін табу, дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету, емханаға жатқызу және денсаулық сақтау саласы бойынша анықтамалық қызмет көрсету. Колл-центр орталығына таңғы 9:00-ден кешкі 18:30-ға дейін хабарласа аласыздар. Байланыс телефондары 955-559 немесе емханаларда орналасқан амбулаториялық бөлімі 44-11-60 телефон нөміріне хабарласуға болады. Сондай-ақ, колл-центр орталығы басшысының қабылдауына жазылуға да жағдай жасалған. Ерік Нарын, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
ертеде қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Құран кәрімді мәнерлеп оқудан 7-ші республикалық сайыс 26-шы сәуірде Алматы қаласында ұйымдастырылмақ. Осынау республикалық байқаудың облыстық іріктеу кезеңі қаламыздағы Әнет Баба мешітінде өтті. Аймақтық байқауға 15 қари қатысты. Үміткерлер Құран оқуда 4 шарт бойынша сайысты. Аймағымызда қарилар сайысы ер балалар, қыз балалар арасында үнемі өткізіліп тұрады. Бұл сайыстың шарты бойынша Құранның 10-20-30 парасын жатқайту және мәнерлеп оқу белгіленген. Қарағанды қаласының тұрғыны Әбділмәлік Қари Қырғызстанда медреседе оқып келген. Болашағына мол үміт күттірген Әбділмәлік бұл байқауда бас жүлдені иеленді. Мен негізі 6 жасымнан оқып бастағам, 6 жасымнан жаттап бастағам. Сол 3 жылда Құранды жаттадым. Негізі ондай жарысқа қатыспағам, бірінші. Ораза кезінде қарилар бір ай бойы тарауық намазында Құранды толық оқиды. Қазақстанда 2,5 мешіт қарилар дайындайтын 4 медресе бар. Бүгінде осынау 2,5 мешіттің бәріне қари қажет. Сондықтан мүфтият қарилардың санын арттыруды көздеп отыр. Қарағандыда Әнет Баба, Балақажы, Шахтинск мешіттерінде қарилар қызмет атқарады. Құранды әр адам өзі үшін шын ниетімен оқу керек. Сыйлық тек жастардың құлшынысын ояту үшін беріледі, дейді имамдар. Жастарымызға осы Құранның негізі қадыр қасиетін толы бойына сіңірсін деген ниет, екіншіден осы Қазақстанда қарияларымыз көбейсін деген сондай мақсат. Ындаландыру мақсатында облыстық сайыстың жеңімпаздарына сыйлықтар тапсырылды. Жеңімпаз 4 қарияға республикалық байқауға жолдама берілді. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда театр, шығармашылық, талант атты халықаралық балалар және жастар фестивалі байқауы мәресіне жетті. Екі күндік сайыста қазылар мен қарағандылық көрермен көршілес Ресей және Қазақстанның әр өңірінен келген 300-дей үміткердің өнерін тамашалап бағалады. Театр, шығармашылық, талант фестивалі байқау 2 жыл қатарынан ұйымдастырылуда. Биыл былтырғыдан гөрі қатысушылардың саны арта түскен. Мұнда 6 жастан 25 жасқа дейін үміткерлер жас ерекшеліктеріне сай 7 топқа бөлініп сайысты. Көпшілігі Қазақстанның өзге өңірлері мен Ресейден келген қонақтар. Жас өнерпаздар бұл байқаудың жоғары деңгейде өткізілгеніне өте қуанышты. Байқауға қатысушы Темірбек Жүргенов атындағы колледж ұжымы да көрермендерін ерекше стильдермен тәнті етті. Спектакліміз біздің Шарль Перроның ертегісі бойынша жазылған музыкалық ертегі «Күлғыз». Бұл әлемге әйгілі ертегі. Тек бұл ертегі жанры мюзикл болғандықтан бізге сәл қиынырақ келді. Бірақ дегенмен де біз 2 жыл бойы бұған дайындалып, жақсы өнер көрсеттік деп ойлаймыз. Қазылардың пікірінше актерлар рөлді сомдап қана қоймай, сахнада өмір сүру қажет. Мұнда тақырыпқа шектеу қойылмағандықтан жастардың жалыны күшті, еркін жанрда өткізілді. Сондай-ақ байқау қорытындысы тәуелсіз деңгейде әділ бағаланған. Қарағандыда осындай халықаралық деңгейдегі фестивальдің ұйымдастырылуы көрерменді де, шығармашылық ұжымдарды да, жастарды да тәрбиелейді, дейді қазылар алқасының мүшелері. Біз егер де осы 6 жастан бастап өзіміздің болашақ ізбасарларымызды, болашақ көрермендерімізді, театрдың шын жанашырларын тәрбиелейтін болсақ, осындай фестивальдарда тәрбиелей аламыз-ау деген ой түйдім. Байқауды Думан әкімнің шығармашылық орталығы және қаламыздағы нөмір 1-ші өнер мектебі өткізді. Сайыс көркемсіз оқу және сахналық қойылым бойынша 2 номинацияға бөлінді. Көбіне өнер мектептері мен университеттердің білімгерлері өз өнерлерін көпшілікке ұсынды. Мұнда кәсіби актерлар да, әуесқой ұжымдар да шеберліктерін сынға салды. Фестиваль соңында өнер ұжымдарының жетекшілеріне шеберлік сабағы ұйымдастырылды. Балалардың дайындығы жалпы жаман емес, бірақ мына қазылардың пікірлері бойынша сәл-сәл мына
жалпы жетекшілердің білімдері жетпей жатыр ма, жетекшілердің дайындығы тары жетпей жатыр ма, сол жағынан ертең мастер-класс өткен кезде қазылар алқасы өздері айтып жатар сол пікірлерін. Атап айтқанда фестивальге тұңғыш елбасының қоры жас өнерпаздарға грант бөліп қолдау көрсеткен. Жеңімпаздарға 50-100 мың теңгенің көлемінде қаржылай сыйлық тағайындалды. Қазылар байқауға қатысушыларға актерлік шеберлігіне ғана емес, музыкасына, костюмдеріне, төл туындылардың ерекшеліктеріне де баға берді. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздан 4206-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.